Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Сіздерге тригонометриялық функциялардың кестелік мәндерін үйрететін боламыз. Ол үшін осылай параққа жазып аламыз: синус, косинус, тангенс, катангенс деп ретімен, ал жоғары жағына 0, 30, 45, 60, 90 градустар ма? 90 градус деп жазып шығамыз. Енді синус альфаның градусты мәндерін тауып алатын болсақ, мысалы, бөлшек сызамыз, ол үшін бөлшек сызып шығамыз. Бөлшек сызғаннан кейін бөлшектің бөлігіне, яғни астына 2-ні жазамыз. 2-ні жазамыз. Ал үстіне алынына болса 0-ден өсіретімен жазып тұрамыз. 0, 1, 3, 4, 4. Осылай жазып болғаннан кейін бөлшектің алынына түбірасты белгісін қойып шығамыз. Түбірасты 2, яғни алынып тұрған сандарды түбірге аламыз. Енді түбірасты 0-ден 0 шығады, 0-ді 2-ге өзі 0 болатын анық. Олай болса мына жерде өшіремін да мен 0 деп жазып қоямын. Ал түбірасты 1-ден 1 шығады. Түбірді өшіріп тастасақ болды. Ал түбірасты 2 бөлініп 2-нің 2-ге қатынасы осылай қалады. Түбірасты 3-тің 2-ге қатынасы осылай қалады. Ал түбірасты 4-тен 2 шығады, 2-нің 2-ге бөлсек 1 болады. Олай болса мына жерде өшіріп не дейміз? 1 деп жазып қоямыз, иә? Әрі қарай косинус альфаны тапқан кезде осы 1-ді былай рет, кер ретпен жаза саламыз, иә? 1 түбірасты 3 бөлінген 2, мына жаққа түбірасты 2 бөлінген 2, мына жерде 2-ден 1, ал мына жағына 0 деп жазамыз. Ал тангенс альфаны табу үшін сіздер білесіздер, 8 сыныпта негізгі тригонометриялық тепе теңдіктер деген өткенбіз, иә? Тангенс альфа дегеніміз ол синус альфаның косинус альфаға қатынасын береді. Олай болса синусты косинусқа бөлсек тангенстің мәнін алады екенбіз, иә? 0-ді 1-ге бөлсек 0 шығады. 2-ден 1-ді түбірасты 3 бөлінген 2-ге бөлген кезде қарапайым арифметикаға арналды, 5-ші класста. Сонда 2 мен 2 қысқарады, түбірасты 3-ден 1 шығады. Бұл жерде біз иррационалдықтан құтылып, түбірасты 3-ке көбейтіп, алын мен бөлімін солай есептеп қойсақ та болады, немесе осылай қалдырсақ та болады. Енді түбірасты 2 бөлінген 2-ні түбірасты 2-ге бөлсек 1 шығатыны анық. Одан ары қарай түбірасты 3 бөлінген 2-ні 2-ден 1-ге бөлген кезде 2-ден 1 көбейтіліп өткен кезде кері бөлшек айналады да 2 мен 2 қысқарады, сонда түбірасты 3-тің өзі қалады. Ал 1-ді 0-ден бөлуге болмайды, ол анықталмаған. Ал катангенс тапқан кезде осы кері ретпен жазамыз. Түбірасты 3, 1, 1-нің түбірасты 3-ке қатынасы. Одан кейін 0 деп осылай жазып шықсақ жеткілікті. Мінекей балалар, 90 градусқа дейінгі мәндерін жылдам жазып алды. Ал 90 градустағы радиандық мәні пи бөлінген 2-ге тең, 60 градустағы пи бөлінген 3-ке, 45 градустағы пи бөлінген 4-ке, осылай өздеріңізге қажет болса жазып қойсаңыздар болады. Енді бұны жазып алу сіздерге не әкеледі? Не ұтасыздар бұл жерден? Біріншіден уақыт ұтасыздар, яғни бұны жазу үшін әрі кетсе 1 минут жеткілікті сіздерге, және есептер шығару барысында еш қателеспей, бұрыштық мәндерін, радиандық мәндерін табуда еш қателеспей есепті дұрыс шығаратын боласыздар. Баршаңызға рахмет.